Allah Subhanahu Taala'nın bizge Ramazan'da farz etkendigi jäne Ramazan ayının kanday erekşeligi bar. Kur'an tüsken ay. Sondan katım kılınat. Tajvid üyrenimiz gerek. Taravukka kelgenimizge mäz bolmawımız gerek. Kur'an tüsken ayda Kur'an'dı üyrenip kalmamız gerek. 30 gün oraza, bir gün bir äripten jattasan 28 günde 28 arabtın alfabetin jattap alasın. Biz sağattap, әңгімеге sağattap, ne bir jañağı närsege waqıt tabamız. Därske keluge, Kur'an üyrenuge, tajvid üyrenuge waqıt tappaymız. Mine näpsinin kulu degen sol. Biz näpsige emes, şaytanga emes, bizde jaratkan Kudayga kul boluwımız kerek. Ол үшін адамға сауат керек. Қандай құлсың сен? Құдайдың түсірген қаламын арабша оқи алмасаң. Өз тілінде. Сондан үйрену керек. Рамазан сондай қасиетті ай. Адамның жан дүниесін тәрбиелеуге жеңілдік келетін ай. Жан дүниемізді тәрбиелеп, ілімге, зікірге, жақсылыққа, жаман сөз айтпауға, ашуланбауға. Міне оразадан да біз білеміз тамақты аз ішу керектігін. Өлген жоқпыз, бір ай ораза ұстаймыз, ешқайсымыз өлмейміз. Демек сол сияқты басқа уақытта да астың ауқаттың жаңағы уақытын қысқартып, шамалы ғана ішіп, тіпті мысал сәресіге тұрғанда тамақ ішпеуге тырысамыз, өйткені күні бойы шөлдейміз деген секілді. Одан кейін ауыз ашқаннан кейін тағы көп ішпейміз, қазір тарауық бар деген секілді. Ешқайсымыз өліп қалған жоқпыз, бәлен жыл ораза ұстап жатсақ. Демек сол жүйені басқа уақытта да жүзеге асыру керек. Ораза ұстамасаң да аз тамақ ішу пайғамбарымыздың сүннәті. Қандай диета керек басқа? Жейміз, жейміз, жейміз сосын диетаз деп жүреміз. Сондан Рамазан айы ол жалғыз бір аштықты сезіну ғана ай емес, жан дүниені тәрбиелейтін ай. Неге? Өйткені ол жеңіл болады, себебі шайтандар кісендеулі болады ол кезде. Сондықтан сен жаңағы нәпсіңмен ғана күресесің. Ал енді біз қазір оразаға дейін нәпсіміз бір бар шырылдайды. Бишара ішкісі келеді, жегісі келеді, ұйықтағысы келеді, мешітке келгісі келмейді, тәжуид үйренгісі келмейді. Нәпс сондай. Одан жатып алып анау емеме көріп жаңағы Головкин қанат исламның бойын көріп жатса қалайды да, соны қалайды. Екіншіден жаңағы шайтан лағынет бар. Сондықтан біз оны күресу қиынға түседі. Ал енді ораза келген кезде сен өзің нәпсіңмен ғана қаласың, жеке өзің. Сол кезде оны жақсылап тұрып, жөнге салу керек.